ұлттық алдын алу тетігі, азаптауларға және қатыгез қарым-қатынасқа қарсы адам құқықтарының бұзылуын бақылайтын тәуелсіз азаматтық институт. Оның мақсаты – адамдар өз еркінен тыс қалған мемлекеттік мекемелердің жабық есіктерінің артында орын алған оқиғаларды бақылау. Олардың қатарында түрмелер, тергеу изоляторлары, арнайы қабылдау орындары, наркологиялық орталықтар, психдиспансерлер, балалар орталықтары, қарттар үйлері. Бүгінгі таңда олардың тізімі ел бойынша 3000-нан асады. Өздеріңіз білетіндей, 2020 жылдың 1 қыркүйегінде Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев халыққа кезекті жолдауын жариялады. Онда үкімет пен парламентке мемлекеттік мәселелерге қолдау көрсететін және қатысатын қоғамдық бақылауды институт ретінде күшейту тетігін әзірлеу туралы нақты тапсырма берді. Бұл ретте ұлттық алдын алу тетігі азаматтық қоғам ретінде практикалық бақылауды жүзеге асыра алатынының мысалы. Кенеттілік және құпиялылық ОАТ қатысушылары тексеруінің маңызды қағидаттары. Сапар кез келген уақытта және мекеме әкімшілігіне ескертусіз жүзеге асырылады. Бұл құпиялы жоспар. Ешбір мекеменің басшысы оны біле алмайды. Тек құқықтар жөніндегі уәкіл ғана біледі. Біз мекемелерге кенеттен барамыз. Яғни азаптаудың алдын алу тетігінің жақсы жақтарының бірі бізде кез келген жабық мекемеге кенеттен. Ешқандай ескертусіз бару мандаты бар. Осымен біз қоғамдық бақылау комиссиялардан ерекшеленеміз. Олар өздерінің сапарлары туралы ескертуі керек. ОАТ қатысушыларының назарында тек азаптау мен қатыгез қарым-қатынас қана емес, жабық мекемелердегі адам құқықтарының кез келген бұзылуы, антисанитарлық жағдайлар, білікті емес медициналық көмек, гендерлік дискриминация, тамақ пен киім сапасына қатысты сұрақтар, әрбір ұсақ мәселелер де тексеріледі. ОАТ қатысушыларының құрамында тек азаматтық қоғам өкілдері ғана бар. Ол қоғамдық бақылау комиссиялары мен қоғамдық бірлестіктер, заңгерлер, әлеуметтік қызметкерлер, дәрігерлер қатарынан құрылады. Өз кезегінде олар аймақтық топтарға бөлінеді. Алынған өтініштер мен шағымдардың қорытындылары бойынша ОАТ қатысушылары анықталған бұзушылықтарды жою жөнінде нақты ұсынымдар әзірлейді және мемлекеттік органдар мен ұйымдарға жібереді. Тек нақты мекемеде ғана емес, сонымен қатар ұлттық заңнаманың ережелерін жақсартуды көздейді. Заңнамалық деңгейде бірнеше айтарлықтай өзгерістер енгізілді. Яғни, бұл қылмыстық атқару кодексіндегі елеулі өзгерістер. Барлық ішкі бұйрықтарға да өзгерістер енгізілді. Бұл ішкі тәртіп ережелеріне де әсер етті. Әрине, бұл оң бағыттағы мәселелер. Шартты мерзімінен бұрын босатуларды іске асыру ережелеріне өзгерістер енгізілгенін бақылап отырмыз. Яғни, дерттер тізімі кеңейтілді. Бүгін біз ұлттық алдын алу тетігі қатысушыларының мандатын кеңейту туралы сөз қозғап отырмыз. Яғни, егер 2014 жылы қатысушылар барып бағалай алатын мекемелер саны 400-ге жуық болса, бүгінде бұл мекемелердің саны 3000-нан астам. Екіншісі, әрине, заңнамалық тетікті күшейту. Яғни, ұлттық алдын алу тетігінің қатысушылары қоғамдық бақылау өкілдері ретінде мемлекеттік билік өкілдерімен тең дәрежеде сөйлесе алуы қажет. Атап айтқанда, бұл анықталған бұзушылықтарды жою бойынша мәселелерге қатысты.